Assalamu alaikum, kıymetli görüşmenler. Birinci Qarağanda arnasının eterinde jaŋalıqtar toptaması, studiyada Arman Kenjebek. Bugün xabarımızdan köretileriniz. Biylığı jılı egistik şaruaşılığın auqımdı jeñildikter körsetiledi. Sondayaq astıq tuqımdarın asıldandıruda da jaŋa jobalar qoldanısqa engizilmek. Qarağandılıq tırgın şatın kölik oylap taptı. Önertapkış turalı tolıqıraq bugün toptamada. İşki İşler Başkarması dabıl kağıda. Ayıppul tölemegen kölik jürgüzüşlerin tiyisti jaza kütüp tır. Mağızda jaŋalıqtardan bastayıq. Oblıs akimdigindegi aparat jıyınında baskarma başçıları esep berdi. Atap aytqanda, aul şarbaşılık salası boyunca astıq tuqımdarın asıldandıru jumıstarına tiyisti ister jasalıp, egin şarbaşılığına tiyimdi jeñildikter de qarastırılgan. Сонымен қатар мемлекеттік активтер және сатылым басқармасында конкурстар өткізіліп, ауқымды жұмыстар атқарылған. Мемлекеттік сатып алу және активтер басқармасында биылғы жылы 59 миллиард теңгенің айналасында 900-ге жуық аукциондар мен конкурстар жоспарланған. Оның ішінде 31 миллион теңгеден жоғары көлемде 500-ден астам байқау өткізілген. Бұл жұмыстардың барлығы автомат түрде орындалады. Аталмыш конкурстар автокөлік жолдарын жөндеу, құрылыс жүргізу, жобалау жұмыстары сияқты іс-шаралар аудан қалаларда да атқарылуда. Басқарма жағы өзінің өткізетін 49 конкурсының 42-сін бітіріп, бүгін қазір жұмыс істеп атқан 7 конкурс. 6 миллиард 756 миллионға конкурс бүгінгі күнде тамамдалып отыр. Облыс әкімінің айтуынша, конкурстар мен аукциондар жаздың басында емес, қазір орындалуы керек. Себебі мердігерлер жоспарлы істерді атқарамыз дегенше жаздың ортасы болады. Бұл жұмыстар күнжылыта аяқталмай қысқа қалады. Сонан соң шаруаның бәрі сапасыз жасалады. Аймақ басшысы аукциондар мен конкурстарды сала басшылығына ертерек өткізуді ескертті. Как мы быстро и эффективно проведем эти процедуры? Біз бұл шараны қалай тез әрі тиімді өткіземіз? Мердігерлер де соншалықты шаруаларын жылдам әрі сапалы атқарады. Аукциондарға келісімшартты қазір жасамақ. Біз ендігі күн жылғанда ол жұмыстарды басап кететін едік. Сонымен қатар ауыл шаруашылығында атқарылатын шаруалар жетерлік. Облыста мамырдың 15-нен 30-на дейін егін науқаны жүргізіледі. Егістік жұмысына шаруаларға 19 мың тонна жанар жағармай жеңілдетілген бағамен сатылады. Астық тұқымдарын асылдандыру мақсатында өткен жылы ресейлік жергілікті мамандармен жаңа жобалар қолға алынған. Ал биыл Астанадағы ауыл шаруашылығы университетімен бірлесіп жаңа ғылыми бағдарламалар енгізілмек. Бидай тұқымын 775 мың гектар, көпжылдық шөптерді 35 мың гектарға дейін арттыру жоспарланған. Сондай-ақ көкөніс пен картоп өнімдерін суару жұмыстарына кеткен шығынның жартысы қайтарылады. Сол элита материалын тұқым сатып алса, мысалы, соның 70% қайтарылады. Ол былтыр жоқты. Қаржатын, иә? Қаржатын, мысалы, 1000 теңге сатпаса, 700 теңгесін біз үкіметтен қайтарып береміз. Ол бір жеңілдік. Сосын 30-ған үшін тағы жеңілдіктер болады. Әсіресе мынау оның ішінде мынау көпжылдық шөп бар, мал азығын 30-ған үшін. Сосын мынау көкөніс еккен үшін. Ағымдағы жылы ауыл шаруашылығы саласында жаңа жобалар қолданысқа енгізіледі. Ауыл шаруашылық университеті қажетті мамандармен қамтуды да жоспарлап отыр. Ғылыми жобалардың нәтижесі жылдың соңында анықталмақ. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұялы телефонын өзі жуынып жатқан су толы ваннаға түсіріп алған жігіт қаза тапты. Ботақара елді мекенінің 23 жастағы тұрғыны Айдар Ахметовтің телефоны электр жүйесіне қосылып тұрған еді. Оқиға Алматы қаласында болған. Өкінішке қарай пәтерде бірге болған жолдасы оған дер кезінде көмек көрсете алмады. Өйткені жуынатын бөлменің есігі іштен жабулы тұрған. Марқұмның жақындарының қайғыдан қабырғасы қайысып отыр. Сөздерінше, азамат болашақта дизайнер болуды армандаған екен. Өте ауыр не болғанын білмеймін, сеңелер емеспін. Есімізді жия алмай отырмыз. Ары қалай өмір сүретінді де білмеймін. Қарағандыда су басу қаупі төніп тұрған Қарқаралы ауданының бірнеше ауылы әлі қардан тазаланбапты. Тіпті халықты қойып, ақұлпаның астында қалған мал қораға сиырлардың өзі әрең кіріп жүр. Жүретін жеріңіз мынау ма екен? Жүретін жерім мен осылай өңгірлеп енді шама. Бұл осыдан бір ай бұрын арнамыздан көмек сұраған Бүркітті ауылының халқы. Тұрғындар әкім уәдесін орындамады деп тілшілерге тағы хабарласты. Сөздерінше қарды әлі де өз күштерімен тазалап жатыр екен. Бірақ күректің күші қалың қарға шыдар емес. Әсіресе ауыл шетіндегі 15 шақты үй қатты зардап шегуде. Жұрт егер қар жақын күндер алынбаса, су астында қаламыз деп алаңдап отыр. Ал үйлердің биіктігімен бірдей ақұлпаны 1300 халқы бар Бүркітті елді мекенінің әкімі аршыдық деп сендіреді.
Наурыз айының 1 мен 5 аралығында Қырғыз ауылдық округының Бүркітті және Жәнібек елді мекендерінде қардан тазарту жұмыстары жүргізілді. Бүркітті елді мекенінің қар қалың басқан 4 көшесі үйір аралығында 36 су ағар жолымен елді мекеннің шет жағында қар қалың басқан 15 үй қардан тазаланды. Қарағанды қаласының тұрғыны ұшатын автокөлік ойлап тапты. 70 жастағы өнертапқыш бұдан басқа әуеде де жерде де жүретін велосипедтің нобайын жасап қойған. Көп жылғы ізденістің нәтижесінде дүниеге келген ғажайып туындыларын автор біздің елде өтетін Экспо 2017 көрмесінде таныстырғысы келеді екен. Адамның арманындағы автокөлікті ойлап тапқан талант иесімен біздің арнамыздың тілшілері де тілдесіп қайтқан еді. 70 жастағы Қазбек Сыздықовтың мамандығы техника саласының инженері, бірақ өмірінің басым бөлігі баспа ісіне арнаған. Басқа салада болса да өнертапқыш бала күнгі әдетінше әртүрлі техникалардың макетін сызуды жалғастыра беріпті. Сыздықовтың баспа өнімін дайындау тәсілі және құрылғысы атты бірінші өнертабыс үшін ол патентті 80-ші жылдың соңында алған екен. Содан бері автордың қолынан бірнеше техникалар мен құрылғылардың нақтылығы жарық көрген. Моя родина. Байырбаев родился. Мен Қарағанды қаласының тумасымын. Өмірімнің барлығы осы қалада өтті. Мектептен кейін Таукен техникумын бітірдім. Еңбек жолым баспаханада басталды. Ал өнертапқыш қабілетім жас күнімнен бері бар. Алғашқы туындым үшін патентті кеңес кезінде алғам. Адам болған соң көп нәрсені армандаймыз. Маған бұл техникаларды ойлап табуға шетелдік ғалымдардың өнер табыстары әсер етті. Осынау техникалар түсіну үшін жоғарғы білімнің де қажеті жоқ. Тек мектептегі физикалық заңдылықтарды білсеңіз болды. Ұшатын амфибия деп аталатын бұл жаңа жобаны ұшақ, автокөлік және қайықтың қосындысынан туған техника деп айтуға болады. Өнертапқыш бұл жоба бойынша бірнеше жыл бойы жұмыс істеген екен. Егер нақты құрастырушы мамандар болса, осы сызбамен ғажайып техниканы жасап шығуға болады дейді. Первая заявка еще СССРская есть. Бұл техниканың бір ерекшелігі түсінікті түрде айтсам, қайыққа дөңгелек жалғап, ұшу үшін қанаттары болады. Ғажайып техника суда да, мұзда да, әуеде де еркін қозғала алады. Менің жасағаным жай сызба емес. Мұнда әрбір ұсақ бөлшектеріне дейін ойластырып қойған. Тағы бір айта кететінім, жобаны құрастырып шығатын болсам, тікұшақтан әлдеқайда арзан болады. Қазбек Сыздықов 2011 жылы инновациялық форсаж байқауында амфибия дөңгелектер атты туындысы үшін жүлделі орынға ие болған екен. Ал соңғы ойлап тапқан ұшатын автомобиль мен велосипедтің нобайын облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібековтің өзі қолдап, Экспо 2017 көрмесіне қойылу үшін көмектесемін деп уәдесін беріпті. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Аймағымызда әкімшілік жаза ретіндегі 1 миллиард теңгеге жуық айыппұл төленбеген. Ал ағымдағы жылдың өзінде қарағандылық көлік жүргізушілері 160 миллион теңгеден астам қарызын өтемеген. Өтелмеген қарыз үшін жазалау күтіп тұрғандығы жайлы Ішкі істер департаментінде өткен баспасөз жиынында айтылды. Заң бұзғандығы үшін әрбір қазақстандық азаматқа тиісті шаралар қолданылады. Мысалы, бағдаршамның қызыл шамы мен тыйым салынған жолға өтіп кеткен азаматтарға тіпті қоқысты көшеге лақтырса да әкімшілік жазаға тартылады. Өткен жылдың өзінде 1 миллиард теңге айыппұл төленбеген. Департамент басшысының айтуынша, жауапкершіліктен жалтарып жүргендер 5 тәулікке қамауға алынбақ. Нені қарастырады? Сол адам құқық бұзушылық жасаған кезде оған айыппұл салынған кезде сол айыппұлды төлеуге мәжбүрлейміз. Өйткені ол жауапкершілікке тартылуы тиіс. Не қарастырады? Бұл айыппұл салуға болады және де әкімшілік қамау. Ағымдағы жылдың соңғы 2 айының қорытындысы бойынша Қарағанды облысының өзінде ғана 160 миллион теңге айыппұл төленбеген. Полиция қызметкерлерінің пікірінше, бұл жауапсыздық жақсылықтың нышаны емес дейді. 19,5 мың айыппұл салынған. Соның 8800 ғана төленген. 236 миллион теңге салынса, оның 74 миллион ғана төленген. Жаңа айтып кетті басшымыз. 31%, 31% ғана төленген. Сондықтан қалған қазір 10 мыңнан астам айыппұлдар төленбей. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері тиісті заңды орындауға міндетті. Олардың негізгі мақсаты да құқық бұзушылықтардың санын азайту. Ал әкімшілік жаза бойынша қамауға алу шарасы алдағы уақытта жүзеге аспақ. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне қарағандылықтар дайындық шараларын бастап кетті. Қаламыздың орталық демалыс және мәдениет саябағында киіз үйлер тігіліп, үлкен сахна орнатылады. Мерекені тойлау бір аптаға созылады.
күн мен түннің теңеліп, Самарқанның көк тасы жібейтін қуанышты күнді тойлауға жиналатын елдің қарасы қалың болады деп күтілуде. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Кеншілер шаһарында көктемнің басты мейрамы Наурыз мерекесіне дайындық қарқынды жүріп жатыр. Бұл мейрамға арналған басты іс-шаралар легі 22 Наурыз күні демалыс және мәдениет саябағында ұйымдастырылады. Саябақта кегіз үйлердің қалашығы бой көтереді деп жоспарлануда. Сондай-ақ бауырсақ ертегісінің басты кейіпкерлері ыстық нан таратып, ұлттық нақыштағы киімдердің көрмесі өтеді. Ұлттық спорт ойындары мен түрлі сайыстар да мерекенің көркін кіргізеді деп күтілуде. Қарағандылықтар да бұл мейрамды асыға күтіп дайындықты бастап кетіпті. Ну как, праздновать, культурно отдыхать. Бешбармақ и на русский же. Қыдырата бастаған аңыз кейіпкерлері халқымыздың қорғаны болған батырлар мен қайраткерлері ел тарихы мен мәдениетін айшықтап салт-дәстүрімізді насихаттайды. Наурыздың 13 мен 22 аралығында аз қамтылған отбасыларға арналып қайырымдылық акциялары да өтеді. Мерекелік көңіл күй сыйлау үшін көше бойын мыңға жуық элементтер мен әшекейлермен безендіреді. Ал қаламыздағы жастар мен әлеуметтік желідегі белсенді тұрғындар үшін қала әкімшілігі Селфи Наурыз байқауын өткізуде. Байқауға қатысу үшін өз суретіңізді Селфи Наурыз Наурыз КРГ хэштегімен жүктеу қажет. Сіздің суретіңіз үздік бестікке ілініп, жеңімпаз атануыңыз мүмкін. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталады. Айжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Сарыарқа хоккей клубы плей-офф сериясындағы кезекті ойынында үздіктер қатарынан көрінді. Қорғандық Заурале командасымен тартысқа түскен кеншілер ұжымы аталмыш сайыста жеңіске жетті. Ойын қорытындысы 3-1. Бұл жерлестеріміздің 1-4 ширек финалындағы алғашқы жеңісі. Кездесудің алғашқы сәттерінен бастап айдын иелері қонақтарға өздерінің жойқын шабуылдарымен қысым көрсете бастады. Бұл іс-қимылдарға Заурале жігіттер қарымта шабуыл қайтарса да еш нәтиже шығара алмады. Бірінші кезеңнің соңында қарағандылық ұжым қарсыластарынан айласын асырып, жанкүйерлерін бір қуантып тастады. Алғаш болып 96 нөмірлі Олег Ломако курғандықтардың қақпасын бағындырды. Келесі 20 минутта да сарырқа жігіттері белсенділік таныта білді. Заурале қорғаушыларының қателігін тиімді пайдалана білген жерлестеріміз есеп көрсеткішін 2-0-ге жеткізді. Шешуші кезеңде кеншілер ұжымы тамаша ойын өрнегін көрсетіп қана қоймай, қарсыластардың қақпасын тағы бір мәрте бағындырды. Бұл жолы қонақтардың қақпасынан саңылау тауып, таблодағы көрсеткішті 3-0-ге жеткізген сарырқа ойыншысы Артур Сарваров болды. Үшінші кезеңнің аяқталуына 2 минут қалғанда Заурале жігіттері есеп көрсеткішін қысқартып, осы кездесудің нүктесін қойды. Ойын нәтижесі 3-1 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Ал ойыннан кейінгі баспасөз отырысында қарсылас команданың бас жаттықтырушысы бүгінгі кездесуде неліктен жеңіске ұшырағандар жайында түсіндіріп берді. Ну, конечно, тяжеловато нам было. Әрине, бұл ойын бізге оңай болған жоқ. Қарсыластарымыз жақсы дайындықпен келгені ойын барысында көрініп тұрды. Бұл жолғы ойынға біздің жігіттердің дайындығы нашар болды. Келесі кездесуге жақсылап дайындаламыз. Бүгінгі кездесуде жігіттер жақсы ойын өрнегін көрсете білді. Олар әсіресе қорғанысты жақсы ойнады. Барлығына алғысымыз шексіз. Ширек финалдағы алғашқы кездесуді жеңіспен аяқтағанымыз үшін қуаныштымын. Жерлестеріміз келесі кездесуін өз айдынында Наурыздың 13-ші күні өткізетін болады. Сарырқа бұл жолы да Заурале командасы арасындағы ұпай айырмашылығын арттыра түсуді көздеп отыр. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық Шахтер футбол командасы сырт алаңда жеңіліске ұшырады. 12 наурыз күні Орал қаласында жергілікті ақжайықпен күш сынасқан кеншілер 3-1 есебімен ұтылды. Қарағандылық құраманың қатарынан Дәурен Тәжімбетов қана гол соғып көзге түсті. Алаң иелері кездесуді қарқынды бастады. Тіпті ойынның 2-ші минутында кеншілер қақпасынан саңылау тауып есеп ашты. Алғашқы голдың авторы Матиас Рубио. Ақжайық командасының шабуылы және есеп ашылды 1-0. Арада 4 минут өткен соң Шахтер командасының қақпасына айып соққысы белгіленді. Стандарттық жағдайды орындаған нигериялық легионер Азука Изу қақпашы Игор Шацкидан айласын асырып кетті. Есеп айырмасы 2-0-ге жетті.
Азука және Шацкий екінші рет. Бұл жолы Азука мүлкетпеді есеп. Ойынның екінші бөлімінде жойқын соққылар мен алмасу сәттері көп болды. Кездесудің 69 минутында кеншілер қарымта шабуыл ұйымдастырып, есепті 2-1-ге қысқартты. Голдың авторы Дәурен Тәжімбетов. Мирам Сапановтан әдемі өтті және айбалаңына берген әдемі пас және есеп айырмасы қысқарды. Қарағандылықтардың қарқынын алаң қожайындары су сепкендей басты. Кездесудің 72-ші минутында Азука Изу Шахтер қорғаушыларының қателігінің арқасында дубль автор атанды. Ақжайық командасы шабуылы бұл жерде қорғаушы қателесті және Ису Азуке есепті 3-1-ге жеткізді. Ойынның аяқталып қалған уақытында қонақтар бірнеше шабуыл жасап, есеп айырмасын қысқартуға тырысқандарымен нәтиже шығара алмады. Таблодағы 3-1 есебі төрешінің соңғы сықырығына дейін сақталып, Ақжайық 3 ұпайды еншіледі. Шахтер командасының келесі ойыны 18 наурыз күні жоспарланған. Қарағандылықтардың өз стадионы кездесуді қабылдауға дайын болмағандықтан, қызылордалық Қайсар мен жерлестеріміз Астана аренада кім мықтыны анықтайтын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісулеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.